Каспий Travelде демалыс аймағына қойған броньды қалай шектейді? Егер өтінімдерді алғыңыз келмесе, Каспий Travelде кез келген уақытта белгілі бір күндерге қойған броньды алып тастай аласыз. Ол үшін демалыс аймағы бөліміне өтіп, қажетті бөлмені немесе шағын үйді таңдаңыз. Қосымшада күнтізбе ашылады. Жасыл түспен әлі бронь қойылмаған күндер. Қызыл түспен расталған өтініммен күндер. Сұр түспен жабылған күндер белгіленген. Қажетті күнді таңдаңыз. Бірнеше күнге қойған броньды алып тастау үшін бүкіл кезеңді көрсетіңіз. Содан кейін бөлмелерді жабу не бағасын өзгерту деп басыңыз. Егер бірнеше бөлмеңіз болса, қанша бөлмеге бронь қоюға болмайтынын көрсетіңіз. Әрекетті растаңыз. Дайын. Енді осы күндері демалыс аймағыңызда тұруға бронь қоюға болмайды. Егер шешіміңізді өзгертсеңіз, бронь қою үшін бөлмелерді қайта ашыңыз. Қонақтарыңыз көп болсын.